Саламатсыздарбы, Кутман таң, сіздер менен Жеркина Ынтымақовна, орыс тіл мұғалімі. Здравствуйте, доброе утро, с вами преподаватель русского языка Жеркина Ынтымақовна. Мы, как вы знаете, продолжаем тему падежей. Дағылы жөндөмөлөр темасын өтөбүз. Мурунку сабакта болсо биз предложный падеж, о ком, о чем деген суроолорго жооп берүүчү сөздөрдү өткөнбүз, ошолор менен сүйлөм түзгөндү үйрөнгөнбүз. Бүгүнкү сабакта болсо творительный падеж. На сегодняшний урок у нас творительный падеж. Ну, надеюсь, вам будет все понятно, и вы начнете говорить свободно на русском языке. Эң негизги максатыбыз орыс тилинде эркин сүйлөө. Биз азыр падеждердин бир бөлүгүн өтүп атабыз. Негизи падеждер бул узак тема, өтө чоң тема. Ар бир падежде өзүнчө бир өзгөчөлүктөрү болот. Ошонун бардыгын биз болсо толук бүт эфирде айта албайбыз. Ошон үчүн биз эң негизги нерсесин жөнөкөй түрүндө сіздерге түшүндүргөнгө аракет кылам. Кана эмесе сабакты баштайлык. Давайте начнем урок. Творительный падеж. Творительный падеж отвечает на вопросы кем, чем, с кем, с чем. Творительный падеж кандай суроолорго жооп берет экен? Кем, чем, ким менен, эмне менен, с кем, с чем, ким менен чогуу, эмне менен чогуу. Бул суроолору түшүнүктүүбү? Кийинки окончаниясы а, ой. Сөздөр а менен аяктаса ой болуп өзгөрөт. Я, ей. Согласный үнсүз тамгалар окончаниясы эмне болот экен? Ом. О, ом, е, ем. Мягкий знак мужского рода будет ем, мягкий знак женского рода будет ю. Кана эмесе мисал келтирип көрөлүчү. Например, мама, мой. С кем ты живешь? Я живу с мамой. Земля. Что находится под землей? Так, согласны. Үнсүз тамгалар менен аяктаса ом будет. Например, кем ты хотел стать в детстве? Я в детстве хотела стать космонавтом. Видите, окончание үнсүз тамга менен аяктаса эмне болот экен? Ом. Например, кем? Юристом, врачом. Окончание что будет? Ом. Так, о, если у вас слово оканчивается на о, окончание будет ом. Например, окно, за окном. Ем. Кем она стала? Она стала учителем, водителем, секретарем. Это будет окончание, что будет ем. Мягкий знак мужского рода, здесь мы ем, мягкий знак взяли мужского рода. Дальше идет мягкий знак женского рода, ю. Учитель, женский род у нас, чем отличается мужской род и женский род? Давайте на этом остановимся. Мужской род – это учитель. Видите, твердое оканчивается. Если твердое окончание, у нас мужской род. Мягче, например, тетрадь. Тетрадью, лошадь, лошадью, дверь, за дверью. Кто-то стоит за дверью. Окончание что будет? Ю. Так, следующее это предлоги. Предлоги в каждом падеже ар бир падеждин өзүнүн эмнелери болот? Предлогтору. Ар бир падеждике. Мисалы, мурунку сабакта биз деген о жөнүндө деген предлогду алсак, ал предлогду алып туруп биз творительный падежге кое албайбыз. Творительный падеждин өзүнүн предлогу болот. За, перед, с, со, под, над. Кана эми түшүндүрүп кетейин. За деген бул артында, аркасында. За стеной, мисалы, дуалдын артында. За стеной. За дверью, эшиктин артында. Кто-то стоит за окном, терезенин артында. За деген предлог эмнени түшүндүрөт экен? Артында. Мисалы, сиз очередьте турасыз. За кем вы деп сурап атат. За мной стоит женщина. Видите? За тобой. За деген бул артында, аркасында деп которулат. Перед алдында, например, үйдүн алдында. Перед домом, перед магазином, перед чем? Перед концертом, перед уроком. Перед деген бул болсо эмнени түшүндүрүп атат? Алдында дегенди. Мисалы, перед домом стоит машина. Перед чем? Перед домом. С деген эмнени түшүндүрөт экен? Менен чогуу дегенди. Например, он живет с мамой. Ал апасы менен чогуу жашайт. Он живет с кем? С мамой. Или, например, я люблю суп с мясом. Ошондой эле, но если
с тамғасымен, с тамғасымен сөз башталса, если слово начинается на букву с или на букву, как мы привыкли говорить, на букву с, но и у нас мы имеем предлог какой? Со. Например, со сметаной. Под это астында. Например, кошка лежит под чем? Под диваном, под кроватью, под столом. Под дегенім екен бірнеменің астында. Например, где ваши вещи лежат? Мои вещи лежат под кроватью или под шкафом. Под дегенім нені білдіреткен? Астында дегенде. Над үстінде, бірнеменің үстінде болса. Елестетелікті самолет учып баратат. Емненің үстінде учып баратат самолет? Жердің үстінде над землей, шардың үстінде над городом. Например, сілердің дуалыңарда саат илініп тұрады. Ал саат албетте бірнеменің астында бірнеме тұрады, а саат бірнеменің үстінде тұрады. Ошынды над дейіз. Например, елестетелік стол, столдың үстінде емне тұрады? Саат. Ошын имді үстінде илініп тұрса, емне дейткеміз? Над. Часы висят над стеной. Или над столом. Часы висят над столом. Столдың үстінде дегенде екен над столом. А стенада десе на стене деп айтабыз. Хорошо. За, перед, с, со, под, над. Это что ваши предлоги? Бұл сілерден мүчелеріңер. Так, теперь посмотрим окончаниясын қайра қарап көрі. Ой, ей, ом, ем, ю. Теперь посмотрим, здесь сопоставим. Ими салыштырып көрөбүз. За, зачем, за стеной. Перед чем, перед домом. С кем, с другом. С чем, со сметаной. Под столом, над городом. Видите? То есть мы использовали наши предлоги и наши окончания. Посмотрим, почему здесь у нас ой. И мне на окончание ой был қалды. За стеной. Стенанын дуалдын артында да отазы. За чем? Қайсы падежкен творительный. Стена амен аяқтаған сөз окончанием не олыткен? Ой. За стеной. Дом, үйдің алдында. Перед чем? Қандай падежкен? Кем, чем творительный. Перед домом. Үйдің алдында. С кем? Кимменен. С другом. Ом окончание. Досум менен. Сметана. Со сметаной. С чем вы любите вареники? Я люблю вареники со сметаной. Видите, оканчивается что будет? Ой. Не себептен. Анкени сметана. А тамғасымен аяқтап. Молодцы. Аяғында не олткен? Ой. Друг. Емне себептен ом болып қалды. Анкен үнсіз тамға. Ом. Дом. Үнсіз тамға болғандықтан аяғында не олды? Ом. Хорошо. Под столом. Қана ойланауыз? Стол. Үнсіз тамға. Окончаниясы не олды? Ом. Под столом. Над городом. Над үстінде. Шардың үстінде. Над городом. Понятно вам окончание? Қандай сұрауға жооп береткен? Творительный падеж. Кем, чем. Қана емесе, кішіне падежді біз өттік. Емі сұрауларға жооп беріп көрелі. Мен сіздерге 5 сұрау берем. Сіз ошы сұрауға отыру алып үйден, азыр сіз телевизордан көріп жатасыз бізде. Емі үйден отыру алып өле, ошы сұрауларға жооп беріп көріңіз. Кем вы хотели стать в детстве? С чем вы любите манты? Мантыны неменен жақшы көресіңір. С кем вы сейчас живете? Кимменен азыр жашайсыздар? Так, следующий. Что у вас рядом находится? То есть рядом с чем вы живете? Так, следующий вопрос. С кем вы учитесь или с кем вы работаете? Попробуйте на эти вопросы ответить. Ну-ка, и еще давайте добавочные 3 вопроса я задам. Чем вы увлекаетесь? Чем вы занимаетесь, чем вы интересуетесь? Қана еме, ұшы сұрауларға жооп бере алдыңар ба? Егер де сілер толық жооп бере алсаңар, анда тура түшіндіңер бұл падежді. Егер де түшінбей қалсаңыздар, анда қайра бір рет түшіндіріп кетейін. Предварительный падеж қандай сұрауға жооп береткен? Кем, чем? Мысалы, азыр мен сұрадым, чем вы занимаетесь? Емне менің әлектенесіңер? Мен спортменен машығам десем, не деп айтаткем? Я занимаюсь спортом. Чем вы увлекаетесь? Емне менен
қызығасыңар, емнемен әлектенесіңер десе екен, увлекайтесь. Я увлекаюсь музыкой. Амен аяқтаса емне болды екен? Ой. Чем вы интересуетесь деген сұрау болды. Емнеменен қызығасыңар десе, я интересуюсь книгой, я интересуюсь музыкой, я интересуюсь политикой. Емнекен амен аяқтаса сөзін аяғында қайстама келеткен? Ой. Түшініктігі, егерде сөзіңір аменен аяқтаса, аяғы ой менен аяқташы керек. Кем, чем деген сұрауды творительный падежде. Кейінгі рет упражнение болса, қана емесе, емен қылып көріңіз. Қалеміңерді алғыла, возьмите свои ручки, возьмите свои бумаги, тетради, что-нибудь возьмите и будем писать. Ну-ка, самолет летит над чем? Самолет емненің үстінде учып бара жатады. Қана емесе, ар біріңір өзіңірдің ойыңарға келген орыстызша сөздеріңір жазып көргілі. Самолет летит над, жардам берейін сілерге, давайте я вам помогу, над городом, над домами. Видите, во множественном числе окончание ами будет, над домами, над лесом, над землей. Вот самолет летит над чем деген сұрауға жауап бердік. Машина стоит перед. Алдында деген сөз перед. Емелестетелік. Машинаға емнен алдында тұрады. Қана жазғаныңға үлгірдіңір бі? Как вы успели написать? Машина стоит перед домом, перед воротами. Видите, я и в единственном числе говорю, и во множественном числе. Жекелік түрінде айтотам, жана көптік түрінде айтотам. Так, документ лежит под чем? Под столом. Документ лежит под папкой. Документ лежит под сумкой. Документ лежит под книгами. Видите? Емненің астында деген сөз. Под лежит. Документ емненің астында, алдында жатады. Ошоны жазып көріңіздер. Я иду на концерт с кем? Кимменен концертке бара жатасыңар? Я иду на концерт с подругой. Я иду на концерт с другом. Я иду на концерт с мамой. Видите, окончание что у нас будет? Ой. Дальше. Дети спрятались. Зачем? Емнен артында балдар жашын тұршат. За домом, за школой, за дверью. Видите? Дети спрятались за деревьями. Это во множественном числе. Окончание ями будет. Қана емесе, бат-баттан бірізден мисал келтіргіле. Жаз бүттің орда. Самолет летит над рекой. Машина стоит перед выходом. Документ лежит под столом. Я иду на концерт с другом. Дети спрятались за машиной. Получилось у вас? Эми окончанияны қарағыла. Кимдеки тура емес болып қалса. А, ой, я, ей, согласны ом, о, ом, е. Мягкий знак мужского рода будет е, а мягкий знак женского рода будет ю. Надеюсь, всем понятно? Қана емесе сіздерге бүгінгі тема түшінікті болды. Түшініңіздер бе бұл теманы? Анда түшінсеңіздер, сіздерге игілік қалаймын. Ушулардың бардың қайталап сөйлем түзіп көріңіздер. В конце нашего урока я хочу вам сказать, надеюсь, вам было все понятно. До новых встреч, до свидания. Пока-пока.